Құрметті қауым, құрметті қауым, кешіріңіздер. Сөзді бөлмейік, сөзді бөлмейік. Біз мынау заңнама шеңберінде тұрамыз, сіздер білесіздер. Заңға сәйкес болса, бұл шешім заңға сәйкес, тек қана заңға сәйкес болады. 10 адам. Сонымен қатар, мына комиссия Халық, қай, тыңдаңыздар. Міне, сіз сіз басқарып келіп отырсыз ғой, иә? Председательсіз бе? Кім председатель? Председатель болжамшы ғой. Міне, сіздерден қай саладан келіп отыр? Мирдан келіп отыр, мир экологиядан келіп отыр, су қойнауынан келіп отыр. Тағы қайсы саладан келіп отыр? Жер қойнауынан келіп отыр. Біздің сіздердің әрқайсы, әр мүшеге кәсіпкерліктен болса, онда біз әр мүше келіп отырған комиссияның әр мүшесіне біз уже осы ауылдың бір өкілін қосамыз, қасында оператормен. Тұрыңыздар. Ол кісілер сіздерге көрсетеді, қай жерде бұлақ жатыр, қай жерде жер, қай жерде. Сол кісілер өйткені осы ауылдың тумалары, онда олар біледі, қай жерде қандай бұлақ жабылған, қандай бұлақтың ненің бастауы бұлақ көзі жабылған, ол сіздерге көрсетеді. Одан артық адам көтерілмейді. Мына жерде біз кеше ауыл қауымдастықтарының атынан бәріміз сөйлесеміз, келіп шешімдейміз. Осы әр комиссияға бір-бір адамнан қасында видеосъемка жүреді, ешқандай қысым көрсетілмейді, ешқандай сөз болмайды. Ол жерде сіздерге сұраған нәрселеріңізге қасыңыздарыңызда еріп көрсетіп жүреді. Болды. Міне жерде міне жер қойнауынан да экологтар да бұлақ көрсететін, карьер көрсететін, жол көрсететін, шахт көрсететін адамдардың бәрі тағайындалған. Списогі бізде бар, қолымызда. Міне қазір мен сіздерге, сіз мысалы үшін қай жақты